Қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі видеода сіздермен осында өте керемет шып шымсақ болып шығатын, бір жасағаннан керемет дәмді болатын сосиск тестенің рецептісімен бөлісемін. Менімен бірге болып видеоны соңына дейін қараңыздар. Осындай неке іші толықтай піскен, пышақпен кескенде осындай болып көрінеді мінекей. Бізге қажетті заттардың бәрін осы видеоның астына жазып қалдыратын боламын. Жылы сүтімізді құямыз. Сүтіміз міндетті түрде жылы болуы қажет. Үстіне қантымызды саламыз. Дрожжымызды салып, жақсылап осы үш салманы біріктіріп, жақсылап араластырып аламыз. Жарты шай қасық тұз салуды ұмытпаймыз. Менде тұз салған жері видеода түспей қалыпты. Сұйық майымызды қосамыз. Бір жұмыртқамызды қосамыз. Жақсылап біріккенше жақсылап араластырып аламыз. Енді осының үстіне електен өткізілген ұнымызды екі бөліп қосып, жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Осылай жақсылап араластырып алып, ұнымыздың қалғанын салып, қолымызбен жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Онда бөліп-бөліп қосқан дұрыс, сонда біздің қамырымыз тығыз болып кетпейді. Ары қарай қолымыздың көмегімен осылай жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ болуы қажет. Қамырымызды осылай біріктіріп алдық. Жұп-жұмсақ қамыр шықты бізде осындай. Кішкене қолға жабысқаны ол ішінге етпейді. Енді осы қамырымыздың үстін жауып, жылы жерге қалдырамыз жарты сағатқа. Біздің қамырларымыз 2-3 есе көтерілуі қажет. Біздің қамырларымыз тұрды, осындай болып көтерілді 2-3 есеге. Енді осы қамырларымызды қазір бөлшектеп бөліп алып, сосискамызбен орап формасын келтіреміз. Қолымызды кішкене майлап аламыз. Біздің қамырларымыз өте жұмсақ, сондай қолға жабыспайды. Керемет болып шыққан. Қолымыздың көмегімен осылай бір формаға әкеліп, дөңгелетіп, осылай бөлшектеп бөліп аламыз. Бөліп алған қамырларымыз кішкене бойын алып тұруы қажет. Кішкене тұрған соң осылай оқтаудың көмегімен осылай жаятын боламыз. Осылай жайып алдық мінекей, осындай қалыңдықта. Сосискаларымызды ортасына қойып, тура ортасынан бөліп, осылай жолақтармен, пышақтың көмегімен біз кесіп аламыз. Видеода көрсетілгенде қолып кесіп аламыз. Және де сосискаларымызды осылай шұжығымызды қамырымызға осылай өріп, өрім қылып формасын шығарып аламыз. Біз шұжығымызды қамырымызға орап осылай формасын шығардық. Ең соңғы бөлігін астына жібереміз, осылай ашылып кетпеу үшін
енді. Мені осылай бәрін шыжығымызға айналдырып, жолақтарды осылай қырқып, өрім қылып біз барлық шыжықтарымызды бүгіп шығатын боламыз. Бұл видеода мен тағы да бір әдісін көрсететін боламын. Тағы да бір екінші әдісін көрсететін боламын. Осы тұрған қамырымызды қолымыздың көмегімен осылай дөңгелетіп, созып шығамыз ортасынан бастап. Біздің созған қамырларымыз шыжығымыздан кетеді 2-3 есеге ұзын болуы қажет. Енді шыжығымызды алып, қамырымызды осылай айландырып, біріктіріп шығамыз. Осылай шыжығымызға орап аламыз. Екінші әдісі осылай жасалады мінекей. Біздің шыжықтарымызды енді көтерілуге азырақ қойып қоямыз. 15-20 минутқа. 15-20 минут осылай тұрды. Біздің тесталарымыз тағы да кішкене көтерілген. Енді бетіне шымыртқамызды жағып, 180 градуста. Қызып тұрған печкамызда 30-35 минуттай немесе қызарғанша пісіріп аламыз. Біздің шыжықтарымыз осылай пісіп шықты, өте жұмсақ, исі керемет болып шығып жатыр. Қазір ішін көретін боламыз. Өте жұмсақ, дәмді болып шығады. Іші де толықтай піскен. Осындай өпмеке толықтай пісіп шығады. Жасап көруге кеңес етемін. Пышақпен кескенде осындай болады неке. Астарың дәмді болсын.